Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар. Бүгінгі дәріс сабағымыздың тақырыбы электростатикалық өрістегі өткізгіштер және диэлектриктер. Дәріс жоспары келесідей: электростатикалық өрістегі өткізгіштер, электрсиымдылық, конденсаторлар, оларды қосу, электростатикалық өрістегі диэлектриктер, электрлік ығысу, электрзарядтарының өзара әсерлесу энергиясы, зарядталған конденсатордың және электростатикалық өрістің энергиясын қарастыратын боламыз. Электростатикалық өрістегі өткізгіштері. Өткізгіштер бұл электр тоғын өткізетін, еркін электрзарядтары болатын заттар. Өткізгіштерге металдарды, сұйықтардың ерітінділері мен электролиттердің қорытпаларын, плазманы жатқызуға болады. Егер сыртқы электростатикалық өріске бейтарап өткізгішті ендірсек, онда еркін зарядтар орнына ауыстыра бастайды. Оң таңбалылар өріс бойымен, ал теріс таңбалы зарядтар өріске қарама-қарсы қозғалады. Өткізгіштің бір ұшында оң таңбалы зарядтардың, ал екінші ұшында теріс таңбалы зарядтардың артық мөлшері жинақталады. Бұл зарядтар индуцирленген зарядтар деп аталады. Процесс өткізгіш ішіндегі өріс 0-ге тең болғанша жүреді, ал өткізгіш сыртындағы кернеулік сызықтары оның бетіне перпендикуляр болады. Электростатикалық өріске ендірілген бейтарап өткізгіш кернеулік сызықтарының бір бөлігін үзеді. Олар индукцияланған теріс таңбалы зарядтарда аяқталады да, қайтадан оң зарядтарда басталады. Индуцирленген зарядтар өткізгіштің сыртқы бетінде таралады. Сыртқы электростатикалық өрістегі өткізгіште беттік зарядтардың қайта бөлініп таралу құбылысы электростатикалық индукция деп аталады. Оқшауланған өткізгіштің электр сиымдылығы. Оқшауланған өткізгіш үшін Q тең С көбейтілген фиге. Өткізгіштің Q зарядының оның потенциалына қатынасы, өткізгіштің зарядының оның фи потенциалына қатынасына тең физикалық шама осы өткізгіштің электрлік сиымдылығы немесе сиымдылық деп аталады. Оқшауланған өткізгіштің электр сиымдылығы сан жағынан осы өткізгішке оның потенциалын бірге өзгерту үшін берілген зарядқа тең болады. Өткізгіштің электр сиымдылығы оның формасына, өлшемдеріне және қоршаған ортаның диэлектрлік қасиетіне тәуелді болады. Бірақ оның материалына, агрегаттық күйіне, өткізгіштің ішіндегі қуыстардың өлшемдеріне тәуелсіз. Геометриялық ұқсас өткізгіштердің сиымдылығы олардың сызықты өлшемдеріне пропорционал. Электр сиымдылықтың өлшем бірлігі фарада. Бір фарада дегеніміз бір кулон заряд бергендегі потенциалы 1 вольтқа өзгеретін оқшауланған өткізгіштің сиымдылығы. Радиусы R болатын диэлектрлік өтімділігі бір текті ортадағы оқшауланған өткізгіштің потенциалы және шардың потенциалы және шардың сиымдылығы келесі өрнектер арқылы берілген. Шардың сиымдылығы 4π эпсилон эпсилон 0 көбейтілген R-ға тең. Конденсаторлар. Практикада өлшемдері кіші және өзін қоршаған денелермен салыстырғанда аз потенциалы бола тұрып, шамасы жағынан едәуір зарядтарды жинауға қабілетті қондырғылар қажет болады. Осындай қондырғыларды конденсатор деп атау қабылданған. Конденсатор бұл модулі бойынша тең, таңбасы қарама-қарсы зарядтармен зарядталған, диэлектрлік қабатпен бөлінген екі өткізгіштен тұратын жүйе. Ол өткізгіштерді астарлар деп атайды. Астарларының формасына тәуелді конденсаторлар жазық, цилиндрлік және сфералық конденсаторлар деп бөлінеді.
Конденсаторлардың сиымдылығы дегеніміз, конденсаторда жинақталған қу зарядтың, оның астарларының арасындағы потенциалдар айырымынан қатынасына тең физикалық шама. Қу бөлінген дельта фи немесе қу бөлінген фи 1 минус фи 2-ге тең. Конденсатордың электрлік схемаларда бейнеленуі. Конденсаторлардың электрлік схемаларда белгіленуі. Сиымдылығы тұрақты конденсатордың белгіленуі, поляризацияланған конденсатордың белгіленуі, және сиымдылығы айнымалы конденсатордың белгіленуі. Конденсаторлардың түрлері. Диэлектрігінің түрі бойынша ауа конденсаторы, слюдалы конденсатор, керамикалық, электролиттік деп бөлінеді, ал астарларының формасы бойынша жазық, сфералық, цилиндрлік деп бөлінеді, және электр сиымдылығының шамасы бойынша тұрақты және айнымалы конденсаторлар деп бөлінеді. Конденсаторлардың түрлері келесідегі суреттерде бейнеленген керамикалық конденсатор және пленкалық конденсаторлар. Конденсаторлардың сиымдылықтарын қарастырайық. Жазық конденсатордың сиымдылығы келесі өрнек бойынша анықталады. С тең Q бөлінген дельта фи, немесе Q бөлінген сигма D бөлінген эпсилон 0 эпсилон, немесе эпсилон 0 эпсилон көбейтілген S бөлінген D. Цилиндрлік конденсатордың сиымдылығы келесі формуламен анықталады. С тең 2 пи эпсилон 0 эпсилон көбейтілген L бөлінген логарифм R2-нің R1-ге қатынасы арқылы. Сфералық конденсатордың сиымдылығы С тең 4 пи эпсилон 0 эпсилон R1 көбейтілген R2 бөлінген R2 минус R1-ге тең болады. Конденсаторларды қосу. Сиымдылықтарды арттыру және оның мүмкін болатын мәндерін өзгерту үшін конденсаторларды батареяға жалғайды. Бұл жағдайда оларды параллель және тізбектей қосу қолданылады. Конденсаторларды параллель қосу. Конденсаторларды параллель қосқан кезде оның астарларындағы потенциалдар айырымы бірдей және тең болады. Толық сиымдылық С тең С1 қосу С2, немесе қосынды И1-ден Н-ға дейін алынған С2-ға. Конденсаторларды тізбекте қосу. Тізбекте қосылған конденсаторлардың астарларындағы зарядтар модулі бойынша тең болады, ал потенциалдар айырымының алгебралық қосындысына тең. Олай болса, конденсаторларды тізбекте қосқанда сиымдылықтардың кері мәндері қосылады. 1 бөлінген С тең 1 бөлінген С1 қосу 1 бөлінген С2, немесе 1 бөлінген С қосынды арқылы И тең 1-ден Н-ға дейін 1 бөлінген С И-ға. Конденсаторларды тізбекте қосқанда қортқы сиымдылық батареяда қолданылатын ең кіші сиымдылықтан әрқашан кіші болады. Табиғатта электрлік балықтар да болады. Оларға электрлік скат немесе электрлік угірді жатқызуға болады. Диэлектриктер түрлері. Диэлектриктерде қалыпты жағдайда іс жүзінде электр тогын өткізбейтін заттарды айтады. Диэлектриктер оң және теріс зарядтары тең мөлшерде болып келетін молекулалардан немесе диэлектрик ішінде емін-еркін қозғала алмайтын иондардан тұрады. Сыртқы электрлік күштердің әсерінен диэлектриктегі зарядтар не аз ғана ығысады, немесе өздерінің орналасу бағытын өзгертеді. Диэлектриктер үш түрге бөлінеді. Полярлы емес диэлектриктер. Оларға N2, H2, O2, CO2, CH4 жатады. Сыртқы электр өрісінің әсерінен полярлы емес молекулалардың зарядтары қарама-қарсы жақтарға ығысады, және молекула дипольдік моментке ие болады. Полярлы диэлектриктерге H2O, NH3, SO2, CO3 жатады. Молекулалардың құрылымы асимметриялы болады, сыртқы электр өрісі болмаған жағдайда да дипольдік моментке ие болады. Ионды диэлектриктер, оларға мысалы натрий хлор, калий хлор, калий бром жатады. Ионды кристалдар әртүрлі таңбалы иондарды дұрыс. Ионды кристалдар әртүрлі таңбалы иондары дұрыс алмасып орналасқан кеңістікті тордан тұрады. Диэлектриктердің поляризациясы. Диэлектриктердің поляризациясы үш түрге бөлінеді.
полярлы емес диэлектриктердің электрондық немесе деформациялық поляризациясын болады, пайда болады. Ал полярлы молекулалы диэлектриктердің бағдарланған немесе дипольдік поляризациясы пайда болады. Және иондық кристалды торлы диэлектриктердің иондық поляризациясы болады. Поляризациялаңғыштық диэлектриктердегі өріс кернеулігі. Диэлектрикті сыртқы электр өрісіне ендіргенде, ол поляризацияланады, яғни нөлден өзгеше дипольдік моментке ие болады. Диэлектриктердің поляризациясын сандық түрде сипаттау үшін диэлектриктің бірлік көлеміне сәйкес келетін дипольдік моментпен анықталатын поляризациялаңғыштық деген физикалық векторлық шама қолданылады. Егер диэлектрик изотропты және П шамасы аса үлкен болмаса, онда П тең каппа көбетілген эпсилон 0 көбетілген еға тең болады. Мұндағы каппа деп отырғанымыз диэлектриктің қасиетін сипаттайтын заттың диэлектрлік қабылдағыштығы деп аталады. Мұндағы каппа диэлектриктің қасиетін сипаттайтын заттың диэлектрлік қабылдағыштығы деп аталады. Диэлектрик ішіндегі қорытқы өріс кернеулігі ол келесі түрде анықталады. Е тең эпсилон нолевой 1 плюс каппа немесе е нолевой бөлінген эпсилон. Мұндағы өлшемсіз шама эпсилон, эпсилон 0 бөлінген еге немесе 1 бөлінген каппаға тең. Ол ортаның диэлектрлік өтімділігі деп аталады. Заттардың диэлектрлік өтімділіктері келесі кестеде көрсетілген. Электрлік ығысуды қарастырайық. Электрлік ығысу диэлектриктердегі электростатикалық өріс үшін Гаусс теоремасы. Кернеулік векторы диэлектриктер шекарасынан өткенде секірмелі өзгеріске ұшырайды. Бұл электростатикалық өрістерді есептеуде ыңғайсыздық тудырады. Сондықтан зарядтар жүйесінің электр өрісін сипаттау үшін және диэлектриктердің поляризациялану қасиетін ескеріп, кернеулік векторынан басқа электрлік ығысу векторы енгізіледі. Ол изотропты орта үшін мына түрде жазылады. D тең эпсилон эпсилон 0 көбейтілген Е немесе D тең эпсилон 0 Е плюс Пға. Электрлік ығысудың өлшем бірлігі кулум бөлінген метр квадрат. Кез келген тұйық S контуру үшін осы бет арқылы өтетін D векторының ағыны келесі формула арқылы анықталады. Диэлектриктердегі электростатикалық өріс үшін Гаусс теоремасы мына түрде тұжырымдалады. Диэлектриктердегі кез келген тұйық бет арқылы өтетін электростатикалық өрістің ығысу векторының ағыны осы бет ішіндегі еркін электр зарядтарының алгебралық қосындысына тең. Егер заряд кеңістікте үздіксіз таралатын болса, онда көлем бойынша интегралданады. Сигнетоэлектриктер. Сигнетоэлектриктер дегеніміз кристалдық диэлектриктер. Сыртқы электр өрісі болмаған кезде оларды құрайтын бөлшектердің дипольдік электрлік моменттерінің бағытталуы өз бетімен жүреді. Сигнетоэлектриктерге жататындар сигнетик тұзы, барий титанаты және тағы басқалар. Сигнетоэлектриктердің поляризациялану тәртібі ферромагнетиктердің магниттелу тәртібіне ұқсас. Сондықтан сигнетоэлектриктерді кейде ферроэлектриктер деп те атайды. Кристалды заттар оның ішіндегі симметрия центр жолақтары. Ғана сигнетоэлектриктер бола алады. Өздігінен поляризациялану аймақтары домендер деп аталады. Домендер дегеніміз поляризациялануы әр түрлі аймақтағы аймақтар. Дененің сигнетоэлектрлік қасиеті оның температурасына тәуелді болады. Әр сигнетоэлектрик белгілі бір температураға ие болады. Онан жоғары температурада дененің сигнетоэлектрлік қабілеті жойылып, қадымғы диэлектрикке айналады. Бұл температура Кюри нүктесі деп аталады. Сигнетоэлектриктерде гистерезис, диэлектрлік гистерезис кешігу құбылысы байқалады. Пьезоэлектриктерді қарастырайық. Белгілі бір бағытта сығу және созу кезінде сыртқы электр
өрісі болмаған күннің өзінде поляризациялану пайда болатын кристалды диэлектриктерді тура пьезоэлектриктер деп атайды. Кері пьезоэффект электроөрісінің әсерінен механикалық деформацияның пайда болуы. Кейбір пьезоэлектриктердің термодинамикалық тепе-тең күйдегі оң иондарының торы терс иондардың торына салыстырғанда ығысқан болады. Нәтижесінде олар сыртқы электроөрісі болмағанның өзінде поляризацияланған болады. Мұндай кристалдар пироэлектриктер деп те аталады. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.